Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz tağı da mine Allah'tan mirim men, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı men, jene onun minez kulku men, onun adam birşilik sipatları men, sondayak onun bolmıstık sipatları men tanısu sabahlarımızda odan ere jalgastırıp jatırmız. Ostan aldığında sabahımızda biz, yani ostan aldığında sabahlarımızda biz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin erekşe sipatları, yani tek oğan gana tən bolğan sipatlarga, erekşiliklerge toxtalıp ötken bolatımız. Yani biz toxtağan en soñğı taqırıp, ol oğan bağıngan adamlar mindetti türde cennetke kiredi, yani Allah'tın süyüklüleri boladı. Al olarga bağınbağandar, olar cennetke kiruden bas tartkan bolat da olar tozakka kor bolgan küyde kiret deydi. Al endi bugünkü sabahımızda biz onun erekşeliginen onun ümmeti en jaksı ümmet bolganı. Yani musulmandar burungu paygambarlardın ümmeti men salıstırgandagı en jaksı ümmet. Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem paygambarlardın mırzası. Peygamberlerden en abzalı. Sonduktan da onun ümmeti de ümmetlerden en abzalı, en jaksı ümmet. Allah Teala özünün kasiyetli kitabında kuntum hayra ümmetin uhricet linnasi te'muruna bil ma'rufi ve tenhavna anil munkari ve tu'minuna billahi ve lev amana ahlul kitabi lekana hayran lahum. Сендер бүкіл адамзаттың игілігіне шығарылған, яғни жіберілген, пайда болған жақсылыққа үндейтін және жамандықтан қайтаратын және Аллаһқа иман келтірген ең жақсы үмметсіңдер. Егер кітап иелері сендер сияқты иман келтірсе, бұл олар үшін жақсы болар еді деген. Демек бұл аятта аса жоғары Аллах мұсылмандарға, яғни Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саламға және оның үмметіне сендер үмметтердің ішіндегі ең жақсы үмметсіңдер деп айтып жатыр. Үммет дегеніміз бұл әлде бір пайғамбардың соған иман келтірген қауымы. Олардың барлығы мұсылман болған кезінде. Бірақ сол мұсылман үмметтерінің ішінде мысал алатын болсақ, Нух алейхиссаламға иман келтірген, оның пайғамбарлығына иман келтірген және жалғыз Аллаһқа құлшылық еткен Нухпен бірге соның шариғатымен өмір сүрген адамдар соның заманындағы мұсылмандар еді. Содан кейін Ибраһим алейхиссаламға иман келтірген оның ұрпақтары олар мұсылман еді. Басқа да пайғамбарларға иман келтіргендер өз заманында мұсылмандар еді. Міне сол үмметтердің барлығының ішіндегі ең жақсысы бұл қазіргі міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға иман келтірген мұсылмандар. Не үшін? Өйткені олар барлық пайғамбарларға иман келтіреді. Сондықтан да олардың иманы бекем толық. Ал бұрынғы өткен үмметтерге олар пайғамбарлары бір үмметке ғана жіберілген. Және оған қоса Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам келгеннен кейін олардың діндерінің күшінің, шариғаттарының күштерінің барлығы жойылды. Кітаптарының күштерінің барлығы жойылды. Таурат кітабының, Инжил кітабының, олардың барлығы бұрынғы пайғамбарларға иман келтірген христиандар болсын, немесе яхудилер болсын, немесе басқа дін өкілдері болсын, кімге Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламға иман келтіру керек еді. Сөйтіп мұсылман болу керек еді. Бірақ олар иман келтіруден бас тартты да мұсылмандықтан шығып кетіп кәпір болды. Сондықтан да басқа дін өкілдері, кітап иелері мұсылман болып саналмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, мен жаным қолында болған Аллахпен ант етемін. Расында мен сендердің, яғни өзінің үмметіне айтып жатыр мұсылмандардың, сендер жәннатқа кіретіндердің жартысы боласыңдар деп жатыр.
Ал енді балалар оның қаласы туралы. Оның қаласы, туылған қаласы Мекке қаласы болған. Аллах Тағала оның қаласы туралы İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bakkete mübâreken ve huden lil âlemîn. Fîhi âyâtun beyyinâtun makâmu İbrahim ve men dekhalehu kâne âminen. Ve lillâhi alennâsi hiccul beyti men istatâ'a ileyhi sebîle ve men kefara fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Arasında жер бетінде адамдар үшін алғашқы құрылған үй, яғни мешіт, ол Меккедегі Харам мешіті еді. Ол әлемдер үшін береке және тура жол ретінде тұрғызылды. Онда Аллаһтың аяттары бар. Ибраһимнің орны. Кім оған кірсе, сол қауіпсіздікте болады. Адамдар Аллаһтың алдында Қағбаға қажылық жасауға міндетті. Егер олар осыған жолға шыға алса. Ал кім кәпір болса, онда Аллаһ әлемдерге мұқтаж емес деп айтқан екен Раббымыз. Осы аятта Аллаһ Тағала Мекке қаласын, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның қаласын біраз нәрселермен, бір неше нәрселермен бүкіл әлемдерден ерекше етті. Біріншіден, онда, яғни Мекке қаласында жер бетінде тұрғызылған ең алғашқы мешіт бар. Басқа әлемдердің ешбір қаласындағы бұндай ерекшелік жоқ. Екіншіден, ол жерде, басқа жерде сақталып қалмағандай мақамы Ибраһим бар. Ол жерде Yani İbrahim Aleyhisselam'ın sol Kağbanı kurgan kezde ayağının izi saqtalıp qalgan. Turgan jeri, namaz oqqan jeri İsmail men birge saqtalıp qalgan. Osı ayatta aytılıp jatır. Jäne osı ayatta aytılıp jatqan ol jerde Allah'tın ayattarı bar deydi. Jäne oğan kim, yani Haram meşitine kiretin bolsa, sol qaupsizlikte bolat deydi. Яғни Харам мешітінде, Харам мешітінің аймағында ешкімді қол сұғуға болмайды. Яғни ешкімнің нәрсесін ұрлауға болмайды, ешкімді өлтіруге болмайды. Ол қауіпсіздікте болады. Тіпті Харам мешітінің аймағында жерде өсіп жатқан шөпті жұлуға болмайды. Немесе басқа да өсімдіктерді сындыруға болмайды. Немесе сол жердегі жүрген жануарларды, құстарды өлтіруге болмайды. Ол жерге кірген кез келген нәрсе не болады? Қауіпсіздікте болады. Әрі осылай қиямет күніне дейін жалғасады. Әрі біздің Раббымыз бұл қасиетті қаланы ардақтағаны бүкіл жер бетінен мұсылмандар жыл сайын соған қажылыққа барады. Ешбір елде, әлемдердің ешбір мемлекетінде, ешбір елінде Қағбаға баратындай адамдар жыл сайын бір мезгілде қажылық маусымындай маусымда барып сол жерге құлшылық ғибадат ететіндей орын жоқ. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Аллах Тағала осы қаланы ол көктер мен жерді жаратқан күннен бастап оны ол қасиетті, яғни харам етті. Әрі ол Оны Аллах Тағала оны осы харам еткен үшін, яғни ол жерде күнә жасауға харам, иә? Қасиетті еткен үшін ол міне сондай қасиетті болып табылады. Әрі Мекке қаласының ерекшелігі ол ешқашан кәпірлердің қолына өтпейді. Қиямет күніне дейін. Ол қиямет күніне дейін мұсылмандардың қолында болады және мұсылмандардың қолынан ешқашан кетпейді. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мекке алынғаннан кейін хиджра жоқ деді. Хиджра жоқ деп айтып жатыр. Демек Мекке алынды ғой, енді хиджра жоқ деді. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам енді хиджра жоқ деген сөзі енді ешқашан Мекке кәпірлердің жері
болмайды деген сөзді білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям сондай-ақ бұл Мекке қаласы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның және бүкіл мұсылмандардың қыбласы етілді. Бұрын Мекке, яғни исламның алғашында Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Қағбаға қарай намаз оқымайтын. Ол Меккеде тұрған кезде Иерусалимдегі Аль-Ақсаға қарай намаз оқитын. Өйткені қыбла Иерусалимдегі Аль-Ақса мешіті болатын. Бірақ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Аль-Ақсаға қарап намаз оқып атқан кезде ол өзі мен Ақсаның арасында нені қоятын? Қағбаны қоятын. Сөйтіп ол әрі Қағбаға қарай, әрі Ақсаға қарай намаз оқитын. Бірақ Мединаға кеткеннен кейін, көшіп кеткеннен кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам енді Ақса басқа бағытта, ал Мекке басқа бағытта болды. Сондықтан да Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Қағбаны аңсайтын. Және ол Алла Тағаладан іштей осы қыбланың Меккеде Харам мешітінде болуын қалайтын. Сондықтан да Алла Тағала осы туралы قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون деген аяттарды түсірді. Яғни Алла Тағала бұл аятта біз сенің өзіңнің жүзіңді көкке, аспанға қаратқаныңды көрдік. Және біз сені сен содан разы болатын қыблаға қарай қаратамыз. Ендеше өзіңнің жүзіңді Харам мешітіне, яғни қасиетті Меккедегі Харам мешітіне қарай бұр. Және сендер қаяқта болсаңдар да, деп Алла Тағала мұсылмандарға айтып жатыр. Өздеріңнің жүздеріңді соған қарай бұрындар. Расында сендерден бұрын кітап берілгендер міне осы олардың Раббысынан болған бір ақиқат екендігін біледі. Аллах Тағала олардың істеп жатқан нәрселерінен ғапыл емес деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Мекке қаласын, сол Мекке қаласындағы Қағбаны, Харам мешітін немен ерекшеледі? Ол бүкіл әлемдегі дүние жүзі мұсылмандар үшін қыбла болды. Біздің барымыз, барлығымыз дұға жасайтын болсақ, бес уақыт намаз оқитын болсақ, жүзімізді қыблаға қаратамыз. Және намаздың ол шарттарының бірі. Өйткені сен намазды қыблаға қарап оқымасаң, онда сенің намазың қабыл болмайды және ол дұрыс болмайды. Абу Зар деген Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабасы, мен Аллаһтың елшісінен саллаллаху алейхи вассалам жер бетінде салынған ең бірінші мешіт қандай мешіт еді деп сұрадым. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол Әл-Харам мешіті деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сондай-ақ кімде кім осы үйге, яғни Қағбаға жаман сөз айтпай және күнә жасамай жолда және ешбір жаман істер жасамай, айыпты істер жасамай жолға шығып, яғни қажылыққа баратын болса, онда үйіне ол анасынан туылған күндегідей күнәдан тап-таза болған күйінде келеді. Қарындаршы, әлде бір қала жер бетінде осындай ерекшелікке ие ме? Әрине, ие емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Әл-Мәсджид Әл-Харам, яғни Меккедегі мешітте оқылатын намаз, яғни Әл-Харам мешітінде, Қағбаның мешітінде 100 мың намазға тең. Менің мына мешітімде оқылатын намаз, яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Мәдинадағы мешітінде оқылатын намаз ол 1000 намазға тең. Яғни Пайғамбарымыз Харамдағы мешіт қанша? 100 мың намаз, иә? Ал Пайғамбарымыздың өзінің мешітіндегі намаз 1000 намазға тең. Ал Иерусалимнің мешітіндегі оқылған намаз ол 500 намазға тең екен. Сондықтан да балалар,
Eğer Allah sendirge nasip edip Mekke'ye baratın bolsanlar, nemese Medine'ye baratın bolsanlar, köp namaz okuğa tırsınlar sol meşitte. Ötken ol jerde okuğan her bir namazdın konun kanday ekendigin, artıkçılığın kanday ekendigin kazır sendir Paygamberimizdin aytkan hadisinden tındadınlar. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sondayak osu üç kalanı nemen erekşeli? Yani Allah Tağala osu üç kalanı nemen erekşeligin? Жер бетіндегі ешбір мешітке немесе ешбір жерге қабір болсын, басқа болсын, арнайы сапарға шығуға болмайды. Сол жерде құлшылық жасау үшін тек қана үш жерге ғана арнайы сапарға сол жерде намаз оқу үшін, сол жерде құлшылық жасау үшін шығуға болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол харам мешіті деді Меккедегі. Мынау менің мешітім деді Мединадағы және Иерусалимдағы не? Аль-Ақса мешіті деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондай-ақ бізге қыблаға қарап дәрет сындыруымызға е әжетімізді өтеуге тыйым салды. Сендердің әлде біреуің әжетін өтегісі келсе, онда қыблаға қарап өтемесін деді. Және қыблаға алдында қаратпасын, артында қаратпасын деді. Ал енді әжетін өтегісі келсе, онда қыбладан басқа жаққа қарай, мысалы, шығысқа не батысқа қарай әжетін өтесін деді. Түсінікті ғой, иә? Демек, адам сыртта жүрген кезде, мысалы, белгілі ғимараттың ішінде емес, далада, иә? Мысалы, қырда, тауда ғимараттардан бөлек жерде. Яғни ішінде әжетхана жоқ жерде. Егер әжетін өтейтін болса, ол не істеу керек екен? Қыбла жаққа бетімен де тұрмау керек, арқасымен де тұрмау керек. Ол қайқа қарай тұру керек? Қыбладан бөлек жаққа тұру керек. Я? Не қыбладан оң жаққа қарап тұру керек, не қыбладан сол жаққа қарап тұру керек екен. Аса жоғары Раббымыздан бүгінгі біздің сабағымызда алған білімімізді бізге пайдалы етуін және біздің өзімізді сол білімдерге амал етушілерден етуін және сол білімдерімізді Аллаһқа ұнайтын жақсы игі істер істеп Аллаһтың разылығына жетуімізді және Аллаһтың мейірімімен Аллаһтың жәннатына кіріп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен шыншылдармен салиқалы адамдармен бірге болуымызды نسيب دون سرائمس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك